Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгін біз сіздермен география пәні бойынша тест нұсқаларын талдайтын боламыз. Сонымен бізде бірінші сұрақ: бақылаушы тұрған нүктеден солтүстікке дейінгі бұрыш қалай аталады? Бұл жерде біз бірден бойлық пен ендік деген вариантты сызып тастауымызға болады. Себебі бойлық не екендігін білеміз. Ол кез келген нүктенің, нысанның нөлдік меридианнан алғандағы қашықтығы. Ендік ол экватордан алғандағы қашықтығы. Оны біз градус есебімен аламыз. Және координата дегеніміз сол жаңағы сол нысанның градус есебімен алынған мекен жайы. Бұл жердегі бізде дұрыс жауабы ол азимут болады. Азимут дегеніміз араб сөзінен шыққан, ассумут деген жол деген мағынаны білдіреді. Енді азимут дегеніміз не екендігіне тоқталатын болсақ, азимут дегеніміз кез келген нысан мен солтүстік бағыт арасындағы бұрыш. Мысалға, бұл жерде бізде берілген үйдің азимутын анықтау үшін біз ең алдымен солтүстік бағытты анықтаймыз. Компаспен анықталған көріп тұрғандай, солтүстік бағыт мына жақта, яғни ол 0 градусты көрсетеді. Енді осы солтүстікпен үйге дейінгі қашықтықты анықтауымыз керек. Бұл жерде азимут бізде 40 градусқа тең болып тұр. Әрі қарай кеттік. Келесі сұрақ: тәуліктік ырғақтылық құбылысты немесе құбылыстарды анықтауымыз қажет. Ырғақтылық дегеніміз ол географиялық қабықтың бір заңдылығы. Яғни ол дегеніміз белгілі бір уақыт аралығында қайталанып отыратын құбылыстар. Бұл жерде бізде тәуліктік ырғақтылықты анықтау керек. Яғни ол тәулік ішіндегі қайталанып отыратын құбылыстар. Дұрыс жауабы күн мен түннің ауысуы болады. Келесі сұрақ: метаморфты тау жыныстары. Жалпы тау жыныстары бізде 3 топқа бөлінетінін білеміз: магмалық, шөгінді және метаморфтық. Магмалық дегеніміз жаңағы жер қойнауындағы магманың сыртқа шығып қатуынан пайда болған, ал метаморфтық дегеніміз жоғарғы температура мен қысымның әсерінен өзгеріске ұшыраған. Шөгінді атынан айтып тұрғандай шөккен жиналған бізде тау жыныстары. Енді осының ішіндегі біз бірден жаңағы магмалық тау жыныстарын алып тастаймыз. Ол гранит және пемза бізде артық жауап болып тұр. Және шөгінді тау жыныстары: тас көмір ол органикалық тау жынысы, яғни ежелгі ағаш папоротниктердің қалдықтарынан пайда болған. Әктас пен борда ол бізде органикалық тау жынысы, теңіз қабыршақтарынан, ұлу қабыршақтарынан пайда болған тау жынысы. Тұзда ол химиялық шөгінді тау жынысына жатады. Бұл жерде бізде дұрыс жауап, яғни метаморфтық тау жынысына жатады. Ол кварцит пен мәрмәр. Мәрмәр ол орысша мрамор. Әрі қарай кеттік. Жаңа индустриалды елдер. Ең алдымен жаңа индустриалды елдер дегеніміз не, соған тоқталып кетсек. Жаңа индустриалды елдер дегеніміз қысқа уақыт аралығында өз экономикасын жоғарғы деңгейге көтерген елдер. Көбіне оған бізде оңтүстік шығыс Азия елдер жатады. Оны біз Азия жолбарыстары деп те атаймыз. Жалпы жер бетіндегі елдерді даму деңгейі бойынша біз 3 топқа жіктейміз: дамыған, дамушы және кедей немесе артта қалған елдер деп атаймыз. Дамушы елдерге осы жаңа индустриалды елдер жатады. Бұл берілген варианттардың ішінде біз Қытай жаңа индустриалды елге жатпайды. Мексика, Бразилия, Үндістан алдыңғы қатарлы дамушы елдерге жатады. Иран мен Ирак ол бізде ОПЕК елдеріне, яғни мұнай экспорттаушы елдер қатарына жатады. Бұл жерде дұрыс жауабы бізде Тайвань және Сингапур болып табылады. Келесі сұраққа қарайық. Кельт тіл тобының өкілдерін анықтауымыз қажет. Жер бетіндегі барлық тілдер бізде тіл семьяларына біріктіріледі, яғни бұл ұқсас тілдер. Соның ішіндегі ең ірісі бізде үнді-еуропалық тіл семьясы. Кельт тіл тобы осы үнді-еуропалықтың бір тобы болып саналады. Кельт тіл тобына бізде Ұлыбритания корольдігінің халықтары жатады, яғни ол бізде шотландықтар, ирландықтар және уэльстер.
Сонымен қатар бұл жерде оқшау тілдер бар, яғни ол ешқандай тіл семьясына жатпайтын белгілі бір ғана халыққа тән тілдер, жапон, корей сияқты тілдер жатады. Келесі сұрақ бізде техникалық дақылдарды анықтауымыз қажет. Техникалық дақылдар дегеніміз оның тамыры, сабағы, жаңағы жемісі шикізат ретінде пайдаланып, одан белгілі бір өнім жасалынатын дақылдар. Бұл жерде біз дәнді дақылдарды бірден тастаймыз. Ол тары, күріш, бидай, арпа, тары сияқты дәнді дақылдар қате жауап болады. Және де темекі, ол сергітпе дақылдарға жатады. Бұл жерде бізде дұрыс жауабы мақта, одан бізде талшық алынады, және де қант қызылшасы, одан бізде қант алынады. Келесі сұрақ бізде Евразияның ең биік нүктесі мен ең төмен нүктесі арасындағы қашықтықты, айырмашылықты анықтауымыз қажет. Ең биік нүктесі бізде Джомолунгма Эверест шыңы 8848 метр, және де ең төмен нүктесі ол өлі теңіз деңгейінен алғандағы тереңдігі -403-ті құрайды. Айырмасын анықтау керек. Айырмасын анықтаған кезде бізде минус пен минус ол плюске айналады. Сонда дұрыс жауабы бізде 9251 метр деген жауап болады. Келесі сұраққа назар аударайық. Қазақстан солтүстік мұзды мұхитқа шыға алады. Бұл жерде сұрағын мұқият оқысақ Қазақстан деп тұр, яғни біз бұл жерде Қазақстанға жатпайтын өзендерді бірден сызып тастаймыз. Дунай, Дон, Днепр сияқты және Еділ, Волга өзендері Қазақстанға кірмейді. Сонымен қатар солтүстік мұзды мұхитқа Қазақстанның солтүстік өңіріндегі өзендер жататынын білеміз, яғни Шу өзені мүлдем болмайды, жатпайды. Жайық өзені Каспийға құяды. Нұра өзені ол бізде теңіз көліне құяды. Және де бұл жерде дұрыс жауабы бізде Ертіс өзені болып табылады. Солтүстік мұзды мұхит алабына жатады. Келесі сұрақ, Шығыс Қазақстанмен шектесетін облыстар. Жалпы Қазақстанда бізде 14 облыс бар, олар бізде 5 экономикалық ауданға бөлінеді. Бірінші солтүстік Қазақстан экономикалық ауданына 4 облыс кіреді: Қостанай, Петропавл, Павлодар және Ақмола облысы. Және де Батыс Қазақстан экономикалық ауданына бізде Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан және Маңғыстау облыстары кіреді. Және де оңтүстік Қазақстан экономикалық ауданына Алматы, Жамбыл, Түркістан, Қызылорда облыстары кіреді. Яғни 4 облыстан кіріп тұр. Және де Шығыс Қазақстан мен Орталық Қазақстан экономикалық аудандарына бір облыстан кіреді. Енді осы жерде біз Шығыс Қазақстан мен шекаралас облыстарды карта бойынша анықтайық. Ол дұрыс жауаптары Павлодар облысы, Алматы облысы және Қарағанды облыстары болып табылады. Келесі сұрақ, литосфералық тақталар ұғымына қатысты дұрыс жауаптарды анықтауымыз қажет. Жалпы жер беті картадан көрініп тұрғандарыңыздай литосфералық тақталарға бөлінеді. Олар материктік және мұхиттық деп бөлінеді. Литосфералық плиталар әрқашан қозғалыста болады. Олардың қозғалыс жылдамдығы жылына 2-5 сантиметрді құрайды. Және де осы литосфералық плиталар ежелде бізде бір ғана плита болған, тұтас материк болған, Пангея деп аталған. Ол әрі қарай Гондвана және Лавразия деп 2 бөлікке бөлінген. Әрі қарай олар бөлініп, қазіргі біздің материктердің орналасуы пайда болды. Осы туралы бізде теорияны ұсынған Альфред Вегенер деген ғалым. Оның теориясы материктер дрейфі немесе материктердің ығысу теориясы деп аталды. Келесі сұраққа назар аударайық. Шағын табиғат кешені немесе кешендерін анықтауымыз қажет. Бұл жерде біз есте сақтайтын жайт, табиғат кешендерінің ішіндегі ең ірісі ол географиялық қабық. Бізге шағынды анықтау керек. Яғни ол мүлдем жатпайды. Бірақ есте сақтаймыз, ең ірі табиғат кешені ол географиялық қабық, ол барлық жер бетін қамтиды. Одан кейінгісі бізде ол материктер мен мұхиттар.
ауданы бойынша, содан кейін табиғат зоналар жатады. Биосфера мен гидросфера оның құрамдас бөліктері. Ал бізде бұл жерде шағын табиғат кешендеріне ол сай және көл жағасы дұрыс жауаптары болып табылады. Келесі сұрақ. Карталардың мазмұнына қарай жіктелуі екі топқа жіктеледі. Жалпы географиялық және тақырыптық болып жіктеледі. Жалпы географиялық карталар ол жалпылама мәлімет береді және кез келген салада қолдануға тиімді. Оған бізде физикалық карта жатады және саяси экономикалық карталар жатады. Келесі тақырыптық карталар тобы, оған белгілі бір тақырыпқа арналған карталар жатады. Мысалға, топырақ картасы, өсімдіктер картасы, климаттық карта деген сияқты карталар жатады. Ол жерде бізде дұрыс жауабы жалпы географиялық карталар болып табылады. Ал мына жерде тұрған орта, ірі, ұсақ дегеніміз ол масштаб бойынша картаның түрлері. Келесі, халықаралық географиялық еңбек бөлісін анықтаған ғалымдар. Бұл жерде біз бірден бұрыннан білетін ғалымдарды сызып тастасамыз болады. Яғни ол Вернадский, бізде биосфераны, ноосфераны зерттеген ғалым, Гумбольдт географиялық қабықты зерттеген ғалым, кімді білеміз? Біз Бергті білеміз, арал маңын зерттеген ғалым. Қалған ғалымдардың ішінде біз дұрыс жауабын анықтауымыз қажет, ол бізде Баранский болады. Жаңа алда айтқандай, Баранский Қазақстанды сонымен қатар 5 экономикалық ауданға жіктеген ғалым. Сонымен бүгін біз сабақта бірнеше тест сұрақтарын талдадық. Келесі видеоларды әрі қарай жалғастыратын боламыз.